Жамбылда мектеп оқушысы мен бірнеше студент отырған автокөлік апатқа ұшырады. Салдарынан кәмелетке толмаған 16 жастағы екі бала мен 17 және 18 жастағы студенттер ауыр халде аудандық ауруханаға жеткізілді. Көлік апаты Тараз Жаңатас бағытындағы тас жолда таңғы сағат 4-тер шамасында болған. Жасөспірімнің бірі әкесінің Toyota Previa маркалы көлігін рұқсатсыз мініп облыс орталығына кетіп қалыпты. Олар облыстық маңызы бар жолда жоғары жылдамдықта жүріп көлікті басқара алмай жол жиегіне аударылған. Салдарынан 4 жолаушы да жансақтау бөліміне түсті. Жағдай ауыр болғандықтан 16 және 18 жастағы науқастар облыстық ауруханаға шұғыл ауыстырылды. Ал полиция жүргізуші куәлігінсіз көлік басқарған жас баланың ата-анасына қатысты іс қозғады. 2007 жылғы және 2008 жылғы балалар бізде ашық ми жарақатымен өте жағдайы ауырлықта. Кома екінші дәрежесінде, қазіргі таңда біздің аурухананың жансақтау бөлімінде ем қабылдап жатыр, жағдайлары тұрақты, бақылауда. Алдағы уақытта облыстық ауруханаға ауыстырылу жоспарлануда.